Видеоның басында, достар, сендерге мен өз арнамды ұсынамын. Давайте, достар, каналға жазылып, лайк басып кетейік. Және, достар, менің жаңадан шыққан видеоларым бәрін көріп кетейік, достар. Бәрі өте қызық шыққан болатын. Және, достар, осы видеоның соңына дейін көрейік. Ал ендеше видеомызға қарай кеттік. Бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, достар, бүгін мен сендерге, достар, өте керемет сыйлық жасайын деп тұрмын, сюрприз. Өйткені, достар, мен барлықтарың білетін Машаның ауылына келген болатын. Е, Маша, чё там, қалайсың, не істеп тұрсың мына жерде, Маша? Е, жай тұрған сол, өзің не істеп жатсың, чё там, не істеп жүрсің? Мына не істеп жүрсің, Флекси бауырым? Жай жүргем сол, ішім пысып. Чё там, сенің ауылыңа келіп қалыппын ғой. Так, чего, қолыңда алмаздар бар ма, не сенің? Так, достар, міне, мен осындай кіші Машаның ауылына келген болатын. Так, қазір мен соның огородына көмектесіп берейін. Так, осылай, осылай алып тастаймыз бәрін. Так, Маша, Маша, Маша. Так, достар, давайте осы видеоның соңына дейін көріп және каналға жазылып кетейікші, достар, өтініш. 1000 подписчик апарып тастайық, достар. 1000 подписчик апарсақ, достар, өте қызықты видеолар шығаратын боламын және стрим жасайтын боламын, достар. Стримде бәріміз бірге ойындар ойнаймыз, короче, қызық болады бәрі, достар. Сондықтан давайте, достар, каналға жазылып, лайк басып және осы видеоның соңына дейін көріп және комментарий жазып отырайық, достар. Мен барлықтарыңды оқитын боламын және жауап беруге де тырысамын. Так, осылай, осылай, осылай. Маған, достар, просто көп просмотр жинаса, маған да өте қатты мотивация болады және күн сайын видео шығаруға тырысатын боламын. Ал просмотр аз болса, енді желание кетіп қалады деген сияқты ғой, достар. Так, Маша, чё там, не істеп жүрсің? Мына алмаздардың бәрін қаққан алғансың сен. Флекси, сен нең бар, сенің жұмысың болмасын, түсіндің ба ода? Так, достар, ойлаңдаршы, Маша, короче, өзінше болып кеткен ба, не болып кеткен? Так, достар, чё там, бізде Маша бірдеме жасыруда, иә. Так, о, так, чего, достар, мен Машаның үйіне келіп қалыппын ғой, иә, уже. Так, мына жақта сундуктар тұр. Достар, чё там, Маша бізден бірдеме жасырып жүр. Себебі ол дейтін бұндай емес еді, достар. Енді Машаның барлықтарың білетін шығарсыңдар, ол деген, достар, ақ көңіл, мейірімді демей ақ қояйын енді, бірақ ақ көңіл сондай болатын. Бірақ қазір чё-то, достар, біртүрлі болып кеткен. Так, мынау чё-то Маша бар емес пе, достар, маған ұнамай жүр. Ё-моё. Так, достар, все, осы. Так, болды ау деймін, ә? Так, достар, қазір мен жоғары қарай көтеріліп көрейін. Так, е, қараңғы болып кетті ғой, бауырым, қазір ішінде. Так. Ойбай, достар, так, дәл Машаның алдынан келіппіз ғой біз, достар. Ё-моё, бұлай болмайды, болмайды. Все, болды, достар, үйінен келдік как раз. Так, осылай, осылай істейміз да. Так, достар. Дәл мына жерде, достар, Маша тұр есіктің алдында. Енді, достар, енді ешқандай полетеліп қалмау керек, достар. Так, так, так. Так, ноутбугында ешқандай жаңалық жоқ, иә, окей. Так, достар, Маша көріп қоймау керек, достар, бізді Маша көріп. Ё-моё! Чего, Машаны мен білгем, достар, осындай ұрлықшы екенін. Еба! Жоқ, жоқ, достар, бұндай болмайды, болмайды. Машаға мен, достар, бәрін ескертуім керек қазір. Так, қазір болмайды, қазір, достар, мен. Ё-моё, так. Мынаның бәрін, достар, лақтыра салайын. И бәрін, достар, қазір мен Машаға айтатын боламын. Ей, Маша, сен не, ұрлықшысың ба? Не бәле, анау үйіңде сен бүкіл алмаздар тұр. Е, Флекси, сенің жұмысың болмасын дедім ғой, нең бар менде? Так, достар, короче, мен гопникқа айналған болатын, достар, гопниктің скинін киіп алдым. Енді, достар, қазір мен Машаға гопник болып пранк жасайтын боламын. Еба, потолок дейтін, достар, қазір осы кезде болады. Қазір менің қолыма қылыш емес, енді мен, достар, қазір қолыма палка ұстап алайын. Так, достар, енді қызықтың бәрі енді басталайын деп жатыр, себебі мен Машаға гопник болып пранк ұстайтын боламын. Ол дейтін әйтпесе құтырып кетті. Қазір, достар, мен одан дейтін, короче, ақша сұрап, анаң бәрін қаяқтан алғанын сұрамасам, достар, ол әйтпесе маған мойындамайды. Сондықтан енді осындай бар, осындайға баруға енді тура келді, достар. Так, қазір тік, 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 мына осындай бас киімді алып аламыз, достар. Е, жаңбыр тоқтатып жіберейік. Мә, жаңбыр дейтін видеоның бәрін құртады ғой. Так, достар, жарасып тұр ма? Так, чё-то жарас. Ой, жоқ, достар, кәдімгі гопниктің өзінің бас киімі жақсы сияқты көрінеді маған ше. Ал, достар, міне, мен қазір Машаның үйінің алдында тұрмын, яғни үйінің алдында дегенде, короче, ауылына жақынмын. Так, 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 міне, Маша көрінді. Все, болды. Так, достар, енді неден бастайтынымды білмей тұрмын мен, достар. Так, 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 қазір мен, достар, өзіме онда невидимка істеп алайын, яғни невидимка істеп алайын. Так, ей, все, болды. Так, қайсысын алсам болады, қайсысын? Мынаны ала салайын, өйткені ол лақтыратын болғасын күшті. Так, все, осылай. Все, достар, болды. Достар, үндемейміз, үндемейміз, үндемейміз. Так, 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 мына жерге, достар, лава құйып. Ойбай, не болып кетті, ё-моё! Ей, құтқарыңдар мені, ойбай! Өліп баратырмын, жанып кеттім, ыстықтап кеттім. Достар, Маша, короче, Машаға пранк күшті кетіп жатыр, достар. Так, мынаның бәрін істейміз да, енді қазір, достар, өзіміз сүт ішіп алатын боламыз, өйткені өзіміз енді көрінуіміз керек қой. Так, Маша не істеп жатыр? Әлі талып қалды ма екен? Маша жаңа ыстықтан талып қалды ма, не істеді, құлап қалды. Ой, қазір, достар, Маша әлі тұрмапты. Так, ей, Маша, Маша, тұрса, ей. Все, Маша тұрды, достар. Е, Маша, ей, не, ей, не қатайып жүрсің сен, а? Ақша, давай, ақшаның бәрін қойып таста. Ол, Маша, сен не, алдынан бері сен маған қанша ақша қойып таста дедің, а? Не қоймай жүрсің? Қазір мен сенің пистолетімді атып тастайын, түсіндің ба? Бүкіл ақшаны қойып таста дәл қазір. Аға, аға, өтірік, ұрмашы мені, ұрмашы, ұрмашы. Менің ешқандай кінәм жоқ. Мен сені танымаймын да ғой. Е, танымасаң қайтейін, болды. На, қалай екен, а, бата ма? Так, енді бүкіл ақшаның бәрін қойып таста. Сенде ақша көп болу керек, иә? Сенде ақша көп қой, явно ақша көп сенде. Ештеме істемеші, өтініш, гопник аға. Қазір мен саған көрсетемін бәрін. Достар, осылай, осылай бәрін, ауылын жарып тастайтын боламыз. Не, жительдердің бәрі, достар, бұл робот жительдер, яғни өлмейтін, қайтып тіріліп кете беретін бәлелер, достар. Бұлар өлмейді, ё-моё, қанша қиналсаң да өлмейтін бәлелер, тіріліп кете береді бәрі. Так, достар, бұл емес, маған ауылды, яғни жаратын зат керек болып тұр. Ауылын жарып кетейін, достар. Бұл дейтін енді жительдер, енді жительдер емес, бәрі, достар, Машаның кінәсі болады, өйткені Маша, достар, бір жақты ұрлап кеткен ба, тонап кеткен ба, білмеймін, в общем, сондай бірдеме. Так, чего болмай тұр ғой? Так, ей, достар, миниган бар еді ғой. Опа, ана, достар, міне, таптым. Ё-моё, потолок дейтін зат осы ғой, достар. Қазір, достар, мен бүкіл ауылды жарып тастаймын да, қазір мен Машаға айтатын боламын, яғни сен мынау не деген сияқты, типа. Так, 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 осылай, осылай, осылай бәрін, достар, жарып тастайтын боламыз. Е, Маша, ей, бүкіл ақшаны қойып тастайтын бол маған, түсіндің ба? Мен сенің бюджетіңді шығарамын, е, Маша. Так, достар, осылай бәрін сындырамыз, сындырамыз. Еба, потолок, достар, болды, болды. Машаға қазір косяк. Неге десеңдер, қазір Машаның мен бюджетін шығарып тастаймын, яғни мынаның бәрін қаяқтан алғанын сұрайын, достар. Е, Маша, сен мына заттардың бәрін қаяқтан алғансың, айт, жаныңның барында. Өтініш, мен деген байқамай банк тонап кетіппін, а. Ё-моё, кешірші, мен деген байқамай ғана қалдым, кешірші, мә, менің вообще кінәм жоқ. Сенікі жай ма, байқамай банк тонап кеттім несі? Так, достар, осылай, осылай бәрін жарамыз. Мен сені өлтірмесін десең, короче, подписчиктерге айт, каналға жазылсын. Флексидің подписчиктері, өтініш, барлықтарың каналға жазылып, осы және осы видеоның соңына дейін көріп, лайк басып кетейік, әйтпесе, мә, Флекси маған қорқытып жатыр. Так, өтініш, давайте, давайте, каналға жазылып отырайық. Да, достар, Машаның айтқанына бәрің қосылыңдар, әйтпесе Машаға косяк. Так, е, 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 қай жаққа қашып бара жатсың, е, қай жақта, е, қай жаққа қашып бара жатсың, бауырым? Еш жаққа қашпайсың, түсіндің ба? Сен менің қол астымда тұрасың, түсіндің ба? Ей, енді, ей. Так, достар, Маша талып қалды, тағы талып қалды. Так, Маша, сен деген маған деген ойнайын депсің. Ей, сен деген не, бүкіл мен деген саған бір ай бұрын айтқан жоқпын ба, ақшаның бәрін қойып таста деп? Сен неге қоймайсың, а? Қолыңды қане көтер, қолыңдағы бүкіл алмаздарды жерге лақтыр. Так, достар, Маша тыңдамайды екен, Маша тыңдамайды екен. Так, ал, достар, енді Маша жылап қалған болатын, яғни, иә, жылап қалған болатын дейсің ғой. Так, достар, осылай, осылай, осылай қоямыз. Маша, достар, енді жылап жатыр. Ал, достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын. Сендермен болған мен, Флекси. Достар, қазір енді Машадан барып кешірім сұрап, яғни пранкін айтатын боламын Машаға. Так, е, Маша, е, Маша, ренжіме, бұл дейтін, яғни пранк болатын. Енді сен өзің енді Ютубтан көресің, ренжіме. Мал адам осылай пранк ұстайтын ба еді? Қош, мен жылайын ба? Аюға айтып беремін, аю саған бөтен шығарады, сен түсіндің ба? Давайте, достар, каналға жазылып отырайық. Достар, Машаның айтқанын тыңдап, давайте каналға жазылып, лайк басып кетейік. Достар, енді сендерге осы видео ұнады деген ойдамын. Сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.